Хуаге компаниясының мақсаты негізі СНГ елдеріне шығу, яғни қазіргі таңда Қазақстан, Қырғызстан, Россия, Өзбекстан елдері жасап жатыр. Алдағы уақытта мировой рынокқа шығу мақсаты. Бұл компанияда әрбір партнер жақсы бонустар алып, миллиондаған табысқа шығатын жер. Яғни компания тезірек дамып, тезірек өсу үшін, жаңа тұтынушыларға қол жеткізу үшін сарафанный радио пайдаланады және де желілік маркетингтің элементтерін пайдаланады. Бұл жерде картасы барлар, яғни бұл жерде карталар бар ғой: серебряный карта, золотой карта және бриллиантовый карта. Міне, сол картасы барлар осы кабинетіндегі ссылканы тарату арқылы да табыс табады. Яғни ссылканы барлық соцсеттерге қою арқылы немесе жаңағы туған туыс, таныс тамыр, көрші қолан деген сияқты таныстарына тарату арқылы осы ссылкадан түскен, яғни ол кісілер ссылка арқылы сіздің кабинетіңізге кіріп, товар алып алатын болса, міне, сіздерге өмір бақи осыдан табыс түсіп тұратын болады. Сіз өз шақырған адамыңыздан 20% реферальный бонус алатын болсаңыз, астынан глубинадан, екінші глубинадан 20-шы уровеньге дейін сіз 2%, 1%, 0,5% табыс түсіп тұрады үнемі. Яғни біздің серіктес болу үшін осы карталардың біреуін сатып алу керек болады және де ине жіптен бастап машинаға дейін, міне, өндірушінің өз бағасымен сіз товарларды ала аласыз. Және де компания өзі әртүрлі сыйлықтар беріп, акциялар ұйымдастырып отыратын болады. Және болашақта, мінекей, үлкен Лимон Молл деген магазин ашылатын болады. Қазір онлайн түрде болса, кейін офлайн түрде сіздер продукцияларды, яғни өнімдерді өздеріңіз барып, көзбен көріп ала аласыздар. Сондықтан қазірден бастап орын алып, тіркеліп алып алыңыздар. Уақытты жіберіп алмаңыздар. Бұл үлкен мүмкіншілік, бұл жерде болашақ бар.